Көрісу күні жұрт ерте тұрып, елең алыңна жас үлкен кісілерге сәлем берет. Бұл барлық өкпе реніш кешірлі парастық ұмтылатын мейрам. Осы орайда Шымкенттік мәдениет қызметкерлер ұлттық киім киіп, бір-біріне амандық тілесті. Әрі олар Америка тұрғындарына кезігіп қалды. Үшінші мегаполиспен танысып жүрген туристер қазақтың салт-дәстүріне қызыға қарайтыны жасырмады. Біз Шымкентке бірінші рет келіп тұрмыз, таң қалдық. Барлығы келіп құшақтап, амандасып жатыр. Жалпы бұл дәстүр туралы естігенбіз. Көрісу күні туралы да хабарымыз бар. Бірақ алғашында таң қалғанымыз рас. Жалпы бізге өте қатты ұнайды. Амал мерекесі қазақи этноауылда жалғасын тапты. Мәдениет басқармасының өкілдері көпшілікпен бірге киіз үйге жиналып, қыстан аман шыққанын тойлатты. Әрі түрлі ұлт өкілдерінің басы қосылған жиында мереке ерекше атмосферада өтті. Өйткені Наурыз Шымкенттен басталады. Жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілер шағында жыл құсындай сағындырып жететін амал мерекесі бұл жылдағыдан ерекше мерекеленді. Өйткені бірнеше жыл бойы пандемия салдарынан үйде отырған жұрт мұндай мерекені аңсап қалғандай. Көрісу күні құтты болсын, әкел жатқан ауырыс мереке құтты болсын, еліміздің үш қалқымыз аман болсын, жылдан жылға жақсылыққа толға жетелмек. Көп ұлттарымыз өмір сүріватыр Қазақстанда. Бірін-біріне көзі түскенде, бірін-бірінге мейірі артады. Бұл мейірімнің маңызы сонда. Ұлттар бір-бірімен инақ, тату өмір сүрседі. Сонда деп ойлаймын. Барлығыңызға Қазақстан елі мереке құтты болсын деп қаламын. Амал мерекесі бүгінгі көрісіп жатқан, қауышып жатқан, қазақтың пейілінде кең даласында бір-біріне тілеген жақсы ниеттеріміз Алла қабыл етсін. Елім тыныш, жастар аман болсын, барлығымызды шауып жүре берейік, мереке құтты болсын. Биыл Шымкентте қалалық мәдениет басқармасы Наурыз мейрамына 10 күндік мерекелік бағдарлама әзірлеп отыр. Басқарма басшысының айтуынша, Наурыз айының 13 мен 23 аралығында 20 іс-шара ұйымдастыру жоспарланған. 20 мәдениетке қарайтын мекемелер, оның ішінде театрлар, кітапханалар, зоя бақ бар, цирк ұжымдары бір-бірімен көрісіп, ұлттық киімдерменен шығып, бір-біріне жақсылық тілектер айтып, сол мақсатымен шығып отыр. Ол бір жағынан бізге қала тұрғындарының бір несі ғой, бастауы деп көрсетіп жатқан насихаттау. Әр ұжым, әр үйдегі семьяда осындай керемет кездесулер көбірек болсын деп, өйткені пандемиядан кейін бәрі сағынып қапты осындай шарадан. Жалпы бір-біріне қонақ баруға, қонақ шақыруға осындай. Жақсы сөз бар ғой қазақтарда, қонақ келсе үйін жанарады деп, қонаққа барсаң өзін жанарасын дегенде. Сол себептен бүгін осында ниет білдіртіп отырмыз. Айта кетейік, ертең этноауылда жайлау күніне орай жәрмеңке ұйымдастырылмақ. Ал 19 мен 23 наурыз аралығында мегаполистегі 10 локацияда наурыз мейрамы кең көлемде тойланады. Қала тұрғындары өздеріне ыңғайлы алаңға барып, жаңа жылды қарсы алуына мүмкіндік бар. Мөлдір Ибатуллаева, Сәкен Сапарбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.